«Жаныңдамын» жобасының қорытынды шарасы өткізілді. Биыл оған балалар үйінің 20-дан аса тәрбиеленушілері қатысты. Арнайы шақыртылған кішкентай қонақтарға ұйымдастырушылар концерттік бағдарламалар ұсынып, көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Балалардың көңілін аулаған шара «Жаныңдамын» жобасының қолдауымен биылда жалғасты. Арнайы шақыртылған қонақтарға ұйымдастырушылар әзірлеген концерттік шараларын өткізіп, балаларға қуаныш сыйлады. Ән айтылып, би де биледі. Қонақтар да дән риза. Осы қор арқылы біз көптеген жақтарға барып, көптеген жетістіктерге жеттік. Сурет салдық, садақ ату, жебе садақ ату орталығына барып, мергендігімізді сынадық. Әртүрлі жағымыздан дамыдық деуге де болады. Балалардың барлығы қуанышты, мен де қуаныштымын. Шара мақсаты ата-ананың қамқорынсыз қалған балалардың қоғам өмірінен тыс қалмай, отан сүйгіштік, жалпы адамзаттық құндылықтарға деген адалдықты бойларына сіңіріп, жан-жақты дамыған тұлғаны қалыптастыру дейді ұйымдастырушылар. Яғни біздер жалпы өзіміздің волонтерлік қызметімізде балалар үйімен әуелден жұмыс жасап келе жатырмыз. Бірақ балалар үйімен жұмыс жасаған кезде байқағанымыз мемлекет тарапынан оларға қолдау өте жақсы көрсетіліп келе жатыр. Олармен бірге жұмыс жасаған кезімізде мінез құлықтарында кейбір ерекшеліктерді байқаған болатынбыз. Сондықтан осы жобаны қолға алдық. Себебі балалар үйіндегі балаларды қоғамда әлеуметтендірумен айналысқымыз келді. Яғни балалар енді тек қана қазіргі кездегі олардың өздерінің проблемасы енді ата-анасының жоқтығы ғой, бірақ қоғамда одан да басқа түрлі мұқтаждыққа ие әртүрлі санаттағы адамдардың да барын көрсін, оларға қолғабыс етсін деген ниетпенен осы жобаны жүзеге асырған болатынбыз. Шара соңында балаларға сыйлықтар тарту етілді. Көңілді кештен ерекше әсер алған кішкентай қонақтар ерекше көңіл күймен тарқасты. Раушан Нұрболат, Серік Жексенбайұлы, Талғат Қуанышев, жаңалық қызметі.